Хабар агенттігінің тапсырысы бойынша Джевис ұсынады. Алма, тұнып тұрған тылсым. Алма сиқыр, алма магия, алма құпия. Сонау грек мифологияларында Гесперид алмаларынан бастау алатын аңыздар легі Трояның түбіне жеткен алауыздық алмаларына ұласады. Славяндарда ежелгі алмаларда өзіндік бір тылсым күш бар. Ол адамды жасартады, мәңгілік өмір сыйлайды десе, байырғы шотландықтар мен ирландықтар осы алмамен бал ашқан. Осы алманың арқасында Архимед өзінің гидростатистика заңын, Ньютон әлемдік тартылыс заңын шығарды. Ал исламда пайғамбарымыз Мұхаммед саллаллаху алейхи уассалам миғражға ұшқан кезде жәннат бақшасының алмаларынан дәм татты деседі. Өздеріңізге мәлім, миллиардер Рокфеллер ең алғашқы миллиондарын осы алма сату арқылы тапқан екен. 2008 жылы Бейжіңде өткен бүкіл әлемдік алма фестивалінде 600 грамм тартатын алма 69 мың юанға сатылған. Осы орайда айтарым, біздің жерде апорт алмасының салмағы 1 келі 300 граммға дейін жеткен. Ең қызығы, барлық осы алмалардың түп отаны бұл қазақ жері. Әр жаратылыстың өзінің отаны болады. Ал алманың отаны бұл ұлы дала. Жер әлемді сәнге бөліп, небәрі 10 күн құлпырып тұратын қызғалдақ та дәл солай. Әлемде қызғалдақтың 75 түрі бар. Соның ішінде 35-і біздің елде. Ал ең сирек кездесетін 13 түрі де біздің елімізде. Демек ол Қазақстанның эндемигі. Ал алманың 2500 түрі бар екен. Оның ішіндегі 131-і қазақ жерінде. Бұнымен не деуге болады? Біз қызғалдағымызды да, алмамызды да қызғыштай қорғап бағалауымыз керек. Барымызды бағаласақ та, қазақтың жар салып мақтанбайтын бұл бір мінезі сенің де болмысың.